Ассалаумағалейкум. Бүгін мен тағы да өте бір маңызды мәселені көтергім келіп отыр. Бүгінгі әңгіме денсаулыққа байланысты. Сондықтан мұқият тыңдаңыз. Адам денсаулыққа байланысты ең бірінші мына жағдайды білу керек. Міндетті түрде. Егер де адам денсаулығын жақсы жағына қарай өзгерткісі келетін болса, ол адам ең бірінші жасуша деген не екенін түсіну керек. Адам жасуша деген не екенін түсінбей, денсаулық жақсы жағына қарай еш уақытта өзгермейді. Бұл ақиқат. Қазір біз айтып отырмыз, жүрегім ауырады, бүйрегім ауырады, бауырым ауырады деп. Мәселе бұл жүрек, бүйрек, бауырда емес. Бұл жүрек, бүйрек, бауырлар неден тұрады? Жасушадан тұрады. Жасуша туралы YouTube-та ақпарат өте көп. Қолдарыңызда телефон бар. Ашыңыздар, көріңіздер. Түсінуге тырысыңыздар, жасушаға не керек? Адам жасушаға не керек соны берсе, жасуша сол адамға не керек? Денсаулық керек па? Денсаулықты береді. Сұлулық керек па? Сұлулықты береді. Сұлулық па? Ал енді дәрі ішіп, укол салып, ем қабылдап жатырмын деген бұл қате ұғым. Бұл ұғымнан біз кетуіміз керек. Біз дәрі ішкен сайын, укол салған сайын өзіміздің жасымызды өзіміз қысқартып отырмыз. Соны түсінесіз ба? Жасуша деген бар емес пе? Бұл тірі нәрсе ғой. Тірі нәрсе еш уақытта химияны қабылдамаған және қабылдамайды да. Осыны түсінейікші. Мәселе осы жерде. Сондықтан бүгінгі әңгімеге үлкен мән беріңіз. Сіз ойланыңыз, мен сізге сәттілік тілеймін.